Как просит прощения американская мама? Томми, сынок, ты нас прости с папой. Мы просто очень сильно переживаем за тебя. Я вчера перенервничала и наговорила тебе всякого. Видимо, старею. Прости свою мамочку, сынок. Иди ко мне. Как просит прощения казахская мама? Жүр, тамақ ішейік. Бешбармақ істеп қойдым. Les rêves des amoureux sont И чё? Немене болыпты? Не, немене сразу? Сразу немене? Сен мені туған жоқсың. Мен сені туғам. Маған үйретпе өмірді, түсіндің ба? Маған немене оны сан, как, сразу как будто этот прям бәрін бір білетіндей соншама. Не болыпты ондай болса? Ой, не, как бы миымды ашытпашы менің вообще сен. Бар, кетші, бар, тамақ істеп жатқан адамға мешать етпей. Мама! Мама, мен мынау есепті шығара алмай жатырмын. Так, не есеп бұл? Математика ма? Иә. Как всегда, еш нәрсе білмейсіңдер. Біз в ваше время все могли решить. Все, мы умные были, мы все знали. Ешқашан родители не вмешивались біздің сабақтарға. А сендер вот ничего не знаете. Что у вас в голове? Пустота, что ли? Ничего не знаете. Мен болмасам қалай шығарасыңдар бұл есеп? Мен болмасам сабақты қалай оқисыңдар сендер? Құрметті ата аналар, саламатсыздар ма? Ана 327 есепті айтып жібересіздер ма, қалай шығарғандарыңызды? А то мында білмей жатырмыз. Не смогу сегодня, не успею. Угу. Не успею, нет. Артық я барахолкадан көрдік. Аяқтан бұрын ғана жыртық костюмін киіп жүр ғой, аяқ масқара. Айтсам алмайды, ерінеді ғой базарға баруға. Барып бір алысса болады ғой, ұят қой ана жақта. Угу. Ана көк костюмі. Айтпа. Угу. Мам, я пришел. Как вечеринка? Да, хорошо прошла. Пил? Я нет. Ты что, курил, что ли? Не курил, мам, у меня рядом пацаны были. Дұрыс. Не, не надо плакать, мама. Үш, Мам, дұрыс. успокойтесь. Бір, кет бір. Алло, Талғат, мына балаңды емдету керек, мына балаң наркоман. Кет бір. Позавчера мы вместе с Искандером спали, выбрали топ лайфхаков, которые нам кажутся неправдивыми. Сегодня мы их будем разрушать безжалостно. Мам, вы что ищете? Я эти джинсы, говорю, этот Азамату отдавал, это, походу, у него, это от него осталось. Не мои это. Мама, ну, Нам такой сын не нужен. Мама, не начинай. Пошел вон. Че, голодный? Угу. Бар, қолың жу, тамақ ішейік. Сына, очкиді алып берші маған. Қай жерде тұр ол? Тура айнаның алдында тұр. Мама, жоқ қой мына жерде. Әй, айнаның алдында тұр деймін, дұрыстап қара. Вообще жоқ, мама. Қазір тауып алсам, таяқ жейсің. Ей, дұрыстап қарасай, міне тұрған жоқ. Жоқ қой. Кеш. Міне тұр ғой, дұрыстап қарамайсың ба көзіңе? Мама, айнаның Жапшы алдында. аузыңды, жапшы аузыңды. Өмірі жұмсау болмайды сендерді.